Қостанай облысында парақор жол сақшысының әрекеті әшкереленді. Заңды белінен басып, сыбайлас жемқорлыққа жол берген Рудный қаласындағы әкімшілік полицияның аға инспекторы. Ол жол көлік оқиғасына ұшыраған жүргізушінің үстінен әкімшілік іс қозғамау үшін 100 мың теңге талап етіпті. Қаржы полициясы қызметкерлері парақор инспекторды жұмыс кабинетінде ақшаны алып жатқан кезінде тұтқындады. Күдікті өз кінәсін толық мойындады. Осы оқиға бойынша алдын ала тергеу аяқталып, іс прокуратураға жөнелтілді. Қазіргі таңда оған қатысты Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 311-ші бабының 2-ші бөлігі бойынша қылмыстық іс қозғалып, сотқа дейінгі жеңілдетілген өндіріспен аяқталды. Қылмыстық кодекс бойынша бұндай қылмыстық әрекеттер үшін 3 жылдан 7 жылға дейін бас бостандықтан айыру қарастырылған.